Хиджабтағы сексологтарға не дейсіз дейді. Не болды, басқа сексологтарға жол бермей жатыр ма, не? Айналдым. Әлбетте, олардікі басқа тема, олардікімен ұрысып жатырмыз, олардікі дұрыс емес деп. Сіздер де соны аңдымаңыздаршы. Өзі көп емес, өзі үшеу ма, төртеу ма, сондай ақ, бәрі ақыл айтқыш болып кетті енді. Хиджаб киіп алып бопты енді. Мәселе хиджабта емес, орамалда. Әлбетте, ондай тақырыптар кішкене мынау закрытый адамдарға айту керек. Ол бір бәріне отырып алып сексологиядан хабар беретін дүние емес. Әлбетте, ол дұрыс емес нәрсе. Мен оны қолдап жатқан жоқпын. Бірақ біз ана кішкене алға қарай дамимыз десек, анаға не дейсің, мынаны не қыламыз, мынаны не қыламыз десек, дін ол үшін емес. Дін біреудің аузын жабу емес. Енді демократия, интернеті бар, телефоны бар, аузына келгенін сөйлеп жатыр. Анау Ханата деген бар, қазақтың бүкіл ата бабадан келе жатқан дәстүрін боғауызбен араластырды. Мейлі, ол жынды екен, мейлі, ол ақымақ екен, соның видеосын жасап, соныменен дуэт жасап, қолын жайып отырған адамдарға не айтасыз сіз? Қазақтың ұлы батасы, Алланың ұлы дұғасы, соның ішіне боғауыз, ұятсыздықты қосып, чайка майка бір бәлелерді қосып, соған ыржың ыржың күліп, қолымыз жайып жатқандарға не ақыл айта аласыз? Айтшы, неге соларды айтпаймыз? Бір қазақ тоқтата алмай жатыр. Олардың алысқаны, оның алысқаны, мұғалім Нұрлан имаммен алысып жатыр жоғарыдағылар. Біз өзімізді тәрбиелейік. Біздің әлі қоғамымызда жетілетін нәрсе көп. Әлбетте, олар дұрыс нәрсе емес. Сондықтан біз одан да басқа нәрсеге мән бергеніміз артығырақ.